Менімен бірге жаттығу жасауға дайынсыздар ма? Короче, осылай тұрамыз, және де басымызды екі жаққа раз, два деп осындай жаттығу жасаймыз. Сол кезде мойындарыңыз ауырмайтын болады. Таң ертеңнен бері мына үйдегі екі аяқтымен жаттығу жасайым деп терлеп кеттім, одан кейін шөлдеп кеттім. Қазір осылай суымды ішіп алайын. Мәселен, достар, мен әрі қарай жаттығу жасай алмайтын секілдімін, өйткені мен шаршап қалдым. Біраз кішкене демалып, ойбай, емнемене мынау, өйстішам. Бір жатып демалайын десем, осы ойынды шулап